Орталық догма дегеніміз не? Орталық догма бұл ДНК нұсқауларының функционалды өнімге айналу әдісі. Оны алғаш рет 1958 жылы ДНК құрылымын ашқан Фрэнсис Крик ұсынған. Молекулярлық биологияның негізгі қағидасы ақуыз деп аталатын функционалды өнімді жасау үшін ДНК арқылы генетикалық ақпаратты РНК-ға жеткізу болып табылады. ДНК-да біз қолданатын ақуыздарды жасау үшін қажетті ақпарат бар, және РНК бұл мәліметтерді рибосомаға жеткізетін хабаршы ретінде әрекет етеді. Рибосомалар жасуша ішіндегі фабрикалар ретінде жұмыс істейді, онда ақпарат функционалды өнімге айналады. ДНК нұсқауларының функционалды өнімге айналу процесі ген экспрессиясы деп аталады. Гендердің экспрессиясы екі негізгі қадам арқылы жүзеге асырылады, олар транскрипция және трансляция. Транскрипцияда барлық жасушалардың ДНК құрамындағы ақпараттары РНК-дағы шағын тасымалданатын хабарламаларға айналады. Трансляция кезінде хабарламалар ДНК жасуша ядросында орналасқан жерден рибосомаларға тасымалданады. Олар оқылып, одан кейін белгілі бір ақуыздарға аударылады. Орталық догмаға сәйкес, жасушаларда ең жиі кездесетін ақпарат құрылымы мынадай. Қолданыстағы ДНК көмегімен жаңа ДНК жасау, ДНК репликациясы, ДНК-дан РНК-ның жаңа транскриптерін жасау, транскрипция, ал РНК-дан жаңа ақуызды шығару, трансляция. Кері транскрипция жаңа ДНК құру үшін РНК арасында ақпарат алмасуды қамтиды. Бұл АИВ сияқты ретровирустарға қатысты. Бұл ДНК-дан алынған генетикалық ақпаратты біріктіріп, жаңа ДНК құру процесі болып табылады. Догмалар ақпарат тасымалдаушы биополимерлер болып табылатын ДНК, РНК және ақуыз арасындағы реттілік ақпараттың берілуін түсіну үшін негізді қамтамасыз етеді. Осы молекулалар арасында орын алуы мүмкін ақпараттың барлығы, яғни 9 болжамды тікелей тасымалдануы бар. Догмалар бұл тасымауларды үш топқа жіктейді. Үш жалпы трансфер. Біріншісі ДНК репликациясы. Бұл процесс бірдей ДНК молекуласын жасау үшін ДНК көшіруін қамтиды. Бұл жасушаның бөлінуі кезінде генетикалық ақпараттың сенімді түрде берілетін механизмі. Екіншісі транскрипция. Бұл тасымалдау ДНК үлгісін пайдаланып, РНК синтезін қамтиды. РНК полимераза ферменті ДНК-ның белгілі бір аймағымен байланысады және комплементарлы тізбегі бар РНК молекуласының түзілуін катализдейді. Үшіншісі аударма. Бұл тасымалдау мРНК-да кодталған ақпаратты пайдалана отырып, ақуыздардың синтезіне жатады. Рибосомалар мРНК тізбегін оқиды және функционалды ақуызды қалыптастыру үшін амин қышқылдарын белгілі бір ретпен байланыстырады. Бұл жалпы трансферттер көптеген жасушаларда қалыпты түрде жүреді және орталық догма туралы дәстүрлі түсініктің негізін құрайды деп саналады. Үш арнайы трансфер. Біріншісі РНК репликациясы. Бұл тасымалдау түпнұсқа РНК молекуласынан РНК көшіруді қамтиды. Оны 1970 жылы Ховард Теймен ашқан. Ол РНК тәуелді ДНК полимераза немесе кері транскриптаза деп аталатын ферменттің бар екенін хабарлады. Бұл фермент РНК үлгісін пайдаланып ДНК синтездей алады. Екіншісі кері транскрипция. Бұл тасымалдау ДНК, РНК үлгісі арқылы синтезделгенде орын алады. Оған кері транскриптаза ферменті ықпал етеді. Үшіншісі мРНК-сыз ақуыз синтезі. Бұл тасымалдау мРНК қатысуынсыз тікелей ДНК үлгісінен ақуыздардың синтезін білдіреді. Ол ақпарат ағыны РНК-дан ДНК-ға дейін болуы мүмкін деп болжайтын орталық догманың дәстүрлі түсінігіне қарсы тұрады. Бұл тұжырымдама кері орталық догма немесе детерминизм ретінде белгілі. Бұл арнайы трансферттер белгілі болғанмен көптеген жасушаларға тән емес. Олар белгілі бір жағдайларда, мысалы вирустарда немесе зертханалық жағдайларда байқалады. Енді сабақты қорытындылайық. Орталық догма бұл биологиялық жүйедегі генетикалық ақпарат ағынын, атап айтқанда ақпаратты ДНК-дан РНК-ға, ақуызға тасымалдауды сипаттайтын тұжырымдама.